Қайырлы күн, құрметті оқырмандар. Астана күні еліміздегі жарқын да жасампаз мерекелердің бірі. Өйткені Астана тәуелсіздігіміздің тірегі, халқымыздың болашаққа деген сенімі. 1997 жылы 10 қазанда Ақмола қаласы Қазақстан Республикасының астанасы деп жариялау туралы. Ал 1998 жылдың 6 мамырында Ақмоланы Астана деп қайта атау туралы жарлықтарға қол қойылды. Міне, содан бері 23 жыл өте шықты. Бүгінде жаңа астанамыз Нұр-Сұлтан қаласында сәулет өнерінің жауһарлары Аққорда, Байтерек, Хан Шатыр, Қазақ елі монументі, Мәңгілік ел арқасы, зәулім ғимараттар, ершіліктер бой көтерді. Мемлекет үшін маңызды мол шешімдер қабылдаған Астана бүгінде елдің айнасы. Бұл келбеті еліміздің кіндік қаласы саналады. Сондықтан әр қала, әр облыс орталығы Астана секілді сәулетті де көрікті шаһар болуға талпынады. Астанаға қарап бой түзейді, болашағын Астанамен байланыстырады. Өйткені Қазақстан мен Астана егіз ұғым. Елорданың көркейгені елдің көркейгені. Бас қаланың өскені баршамыздың өскеніміз. Жайнап жарқырай бер Астана. Астана ару қала, әсем қала. Көрінген көкжиектен асқақ дара. Кемедей Нұх пайғамбар үміт тартқан. Жанарды Жақып пай. Астанам, бағы биік асқарымсың. Астанам, мәңгі жарық аспанымсың. Астанам, беш қала ел арманы. Астана, қайда жүрсің мақтанышың. Астана, шапағаттың шуағындай. Астана, махаббаттың тұрағындай. Астанам, періштелер мекенісің. Астанам, Қазақстан тұмарындай. Есілден бойын жайла, бағыңда бұл сайра, күн кешедір